Біреудің қойын бағып жүрген адам, оның ешкімі жоқ қорғайтын. Бағанағы Абу Бақырды ұрған кезде не демеді? Таим руымы шығып еді ғой, иә? Егер Абу Бақырды өлтіріп қойсаңдар, біз сендерді өлтіреміз деген. Мынаны өлтіріп қойса, бұның артынан ешкім қорғауы жоқ екенін біледі. Сол кезде мен айтамын дейді ғой. Бірақ та бұл жердегі әдеп бар. Кім ең алғашқы болатын болса, ең алғашқы істеген жақсылықтың сауабы өте үлкен сауап. Одан кейін соны істеген адамдардың барлығы сол адамға жазылады сауаптар. Яғни кім ең бірінші Қағбаның алдына барып Құран оқитын болса, одан кейін оқып отқан миллиардтаған адам күнде барып Қағбада Құран оқиды. Соның сауабы ең бірінші кімге кетіп жатыр? Бағанағы Абдулла ибн Масғудқа. Сол үшін Абдулла ибн Масғуд қолын көтерген кезде, одан да мықты отырған адамдар бар еді жанында. Бірақ олар не істеді дейді, бұл нәрсенің сауабына таласпас үшін қолдарын көтермейді дейді екінші. Ол енді Абдулла ибн Масғуд бару керек деп. Ал Абдулла ибн Масғудтың тұрған кездегі бойы Омар ибн Аль-Хаттабтың отырған кездегі бойымен бірдей болатын. Сондай жігіт бұл. Абу Жахилден өте қорқатын. Айтатын, мен дейді осы оқиға болмай тұрып, Абу Жахил деген есімді естіп қалсам дейді, жүрегім дір ете қалатын. Ана кісінің қорқатыны сондай, Абу Жахил десе өзім сірк ете қалатын. Жанын алып, жүрегін алып қойған ана кісі. Сол кісі барып, мен барып, бірінші бабы оқимын. Сөйтіп, ей Абдуллах, саған мүшектер бір зиян тигізе ме деп қорқамыз. Біз керек өз кезегінде өз мүшектерін қорғай алатын тайпасы, қауымы бар адамбыз. Сенің ешкімің жоқ деген кезде, жоқ. Сіздер маған рұқсат беріңіздер. Барып көрейін. Мені кім қорғайды дейді, маған бір Алла жеткілікті емес пе, хақ тағала дейді. Сол жаққа барып, ең бірінші Рахман сүресін оқыған адам сол кісі. Рахман сүресінің ең бірінші Қағбаның алдында ашықтан ашық адамдарға соны оқып берген Абдулла ибн Масғуд. Бисмиллахир-рахманир-рахим, ар-рахман дегенде басталды дейді ғой. Ана кісіні ұрып отса да, ана кісі ары қарай Құранды оқи берді дейді. Сол кезде Алла субхана тағала мені қорғайды деген сенім сондай болды. Мен сол кездегі бірінші рет өмірімде мүшриктердің қандай байқұс адамдар екенін көрдім. Бұл деген адамды сындыруға болады, бірақ та адамның рухын сындыруға мүмкін емес. Егер адамның рухы мықты болатын болса, мейлі отқа таста. Мейлі айтады ғой, отан үшін отқа түссең күймейсің деген, суға батсаң батпайсың деген, негізі дін үшін суға батсаң отқа түссең күймейсің деген бағанағы Ибрахим сияқты отқа түскен күймейсің. Бағанағы Хабаб ибн Араттың арқасын күйдірген сияқты отқа күймейсің. Бағанағы Амр ибн Ясирдің арқасын отқа күйдірген сияқты отқа күймейсің деген сөзді ауысқан о жерде. Яғни дін үшін отқа түссең күймейсің. Суға батсаң, Юнус алейхиссалам сияқты киттің ішінде жүрсе де батпайсың. Оның нақты дәлелдері де бар. Сол кезде мына кісінде Алла үшін алдыға шыққан кезде қорқақ жүрегіндегі Алла субхана тағала қорқу деген нәрсесін алып тастаған. Сол кездегі мен бірінші рет дейді, үстіме дейді, менен 2 есе дәу, 2 метр шкаф болып тұрған Абу Жахилдің секіріп отырғанын көрдім дейді. Бетіне секіріп отыр ғой 2 аяғымен. Бірақ та дедім, мына Абу Жахилдің қандай бейшара екенін көрдім дейді. Қолынан келетін бар осы ғана екен. Бірақ та мына жүректегі рухты сындыра алмайды екен ол дейді. Физически маған бір кішкене қиянат жасап отқан шығар дейді. Бірақ та бүйтіп ешқандай одан да, ал менің жүрегім кетпейтінін көріп, мен одан арман Құранды оқып отқан сайын, аны қолына түккемеген сайын одан арман залан жатыр дейді. Залан. Енді Алла субхана тағаланың әділ деген есім сипаты бар. Мына Абу Жахил оны қалай қиратып үстіне секіріп ұрған болатын болса, осы 2 метр дәу шкаф болған Абу Жахил түбінде осы Абдулла ибн Масғудтың қолынан өледі ғой. Мен Чабанның ей дейді. Сол кезде Абу Жахил деген бағана мүшриктердің жүрген ішіндегі ең крутой басшысы болып тұрып, өлейін деп жатқан кезде үстіне шығып, мен кімнің қолынан өліп бара жатырмын, қай батырдың қолынан өліп бара жатырмын деген сияқты әңгіме айтады ғой. Мен Абдулла ибн Масғуд десе, ой, сен сияқты байқұстың қолынан өліп, бір достойны біреу жоқ па дейді ғой ана жерде. Бір қойшының қолынан өліп бара жатырмын ғой дейді ғой. Сөйтсе Алла субхана тағала оны сондай алдынан шығарып қояды екен. Ол кісіні алып келген кезде сахабалар қатты ренжіді дейді. Түрден түр жоқ, беттен бет жоқ дейді.
сөйле Абдулла ибн Масхад дейді, жоқ дейді, алла тағала дұшпандарым менің осы күнге дейін, сол күнге дейін әлсіз екенін көрмедім дейді. Сол күнге дейін мен олардың бізден төмен екенін, олардың сондай бейшара екенін, істеп отқан істерінің бәрі дұрыс емес екенін осы кезде алла субхана тағала менің көзімді ашты дейді. Ал оған дейін мен ойлайтын дейді, кімде күш бар, қуат бар, адамдарда ақша бар, кімде билік бар, солар мықты екен деп ойлайтын. Жоқ дейді, барлық билік Алланың қолында екенін сол кезде көрдім дейді. Сол кезде алла субхана тағала бір қиыншылық арқылы ана кісінің жүрегін одан арман кең қылып ашып жүрген ғой. Сөйтіп ол кісінің ойлау деңгейі бұл дүниелік емес, осы дүниелік меркасымен емес, оның сыртына шығып кеткен ғой. Сөйтіп ол дүниеде адамдар айтады ғой, біз дейді сахабалардың әңгімесі, құлдарға болған құлдықтан дейді, ақша, мансап, билік, атақ, біреудің көкесі, құлдарға болған құлдықтан құлдардың Раббысы болған Аллаға қарай құлдыққа шақыру үшін келгенбіз. Яғни сендердің істеп отқан принциптарың осы дүниеде правда, неправда, осы дүниенің жақсылығы жақсылық емес, осы дүниенің әділеті әділетсіздігі, одан жоғары болған Алланың әділдігіне, Алланың рахымына, Алланың кеңшілігіне, Алланың жәннатына шақыру үшін келгенбіз деген жүрек сол көзге кірді дейді. Алла субхана тағала біздің осы сабақтарымызды оқып, осы сабақтарымыздан дұрыс ілім алуымызға, дұрыс Алла субхана тағала бағыт бағдар алуымызға бәрімізге жәрдем етсін. Алла субхана тағала ертеңгі болатын сабағын басшағын айтып кетайық. Туфайл ибн Амр деген кісі. Туфайл ибн Амр. Туфайл ибн Амрдың ертең радиаллаху анху ислам қабылдайтын туралы әңгімесін айтамыз, Алла нәсіп болса. Тыңдағандарыңызға рахмет.